Сәлем менің достарым, менің атым Ханбибі. Бүгін біз ашхат жасауды үйренеміз. Бізге ол үшін мынандай заттар керек. Желім керек, және қалам керек, және қайшы керек, және түрлі түсті қағаз керек. Ендеше достар, бастайық. Мен жасыл түс пен қызыл түсті таңдаймын. Өйткені мен қызыл мен қызғалдақ жасағым кеп тұр. Мен ол үшін қызыл түсті аламын. Сөйтіп оны бүгемін. Сөйтіп оны қиямын. Енді біз бұл қызыл түсті ұшпырыш қап бүгеміз. Міне енді мына ұшпырышты былай қарай бүгеміз. Біздің қызғалдағымыздың басы дайын болды. Әлі біз оның жапырағымен және сабағын жасау керекпіз. Біз ол үшін жасыл түсті аламыз. Енді біз ақ парақты алып, ашхатымызды жасаймыз. Екіге бірінші біз бүктейміз. Енді біз ашхатымызға қызғалдақ гүлімізді жапыстырамыз. Желімді аламыз. Міне достар, біздің жапырағымыз дайын болды. Енді біз ашық қатқа жапыстырайық. Міне достар, біздің ашхатымыз дайын болды. Мына жаққа ақ тілектеріңді жазып, достарыңа немесе әжелеріңе, мамаларыңа сыйласаңдар болады. Келесі кездескенше сау болыңдар.